Конституцияға еніп жатқан өзгерістерді әрине қолдаймын. Өйткені заман жаңарған сайын, уақыт өткен сайын өмір де өзгеріп жатыр. Әрбір адамның өмірі немесе елдің де түрлі басқа басымдықтарға назар аударуы, түрлі жаңалықтар, бұның барлығы да осындай өзгерістердің болуына әкеледі. Әсіресе әлемдік геосаяси жағдайда Конституциямыздың кейбір баптарына басым көп бөлігіне өзгерістердің енуі заңды деп есептеймін. 50 жылда ел жаңа дейді. Әрине біздің Конституциямызға қабылданғанына 30 жылдан астам ғана уақыт өтті. Дегенмен күні бүгінде инновация, индустрия немесе жасанды интеллекттің біздің өмірімізге ентелей енуі осындай өзгерістерге әкеліп отыр. Бұдан басқа заң шығару органдарына қатысты, қоғамның белсенді болуына қатысты, мемлекетіміздегі жаңа лауазымның, вице-президент лауазым институтының енуі, бұның барлығы да осы елдің экономикалық, рухани, мәдени, әлеуметтік дамуына бір серпін береді деп ойлаймын. Мәселен, бұрынғы парламенттің құрылтай деп аталуы да менің көңілімнен шықты. Өйткені құрылтай сөзі бұл нағыз қазағымыздың сөзі, және құрылтай біздің қазақ тарихында бар термин. Бұған дейінгі кезеңдерде түрлі ел мен жердің, жесірдің дауы осы құрылтайларда қарастырылған, және тіпті кейбір тарихқа көз жүгіртсек, кейбір хандарды да осы құрылтайда сайлаған. Яғни сол құрылтайдың сөзінің біздің парламентіміздің атауы болып өзгеруі, және жаңа өзгерістердің арасында құрылтай депутаттарының мемлекеттік тілді жетік білген азаматтар болуы тиіс деген сөздің өзі бұл бір жақсы қазақи болмыстағы азаматтардың елдің билігіне араласуына мүмкіндік береді. Немесе некеге қатысты да жаңағы неке бұл екі адамның ғана одағы емес, яғни бұл тең құқықты ер мен әйелдің одағы деп ауыстырудың өзі бұл ана мен баланың, әйелдің құқығының қорғалуына басымдық береді. Және өзгерістердің ішінде әсіресе азаматтардың құқықтары мен бостандықтарының мүлтіксіз қорғалуы тиіс деген сөздің өзі бұл азаматтардың өмір сүру нормасын жақсартуға, өздерінің құқықтарының сақталуына мүмкіндік береді деп ойлаймын. Өзгерістерді әрине қолдаймын. Еліміздің алға жылжуында, дамуында үлкен бір серпін, бір жақсылық болса екен деп тілеймін.